Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейі Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен кіші және орта мектеп жасындағы балаларға арналған өнерге саяхат онлайн жобасын іске қосты. Бағдарламалар цикліне шеберлік сағаттары, өнер тарихы бойынша видеосабақтар және ертегілік қойылымдар енген. Целью создания данного проекта. Жобаның негізгі мақсаты ол біздің түрлі бағдарламаларымыздың балаларға қол жетімді болуын, балалар аудиториясын кеңейту, сондай-ақ мектеп жасындағы балаларды шеберлік сағаттары, видео сабақтар арқылы өнерге баулу болып табылады. Осылайша біз жастардың бойында бейнелі өнеріне деген қызығушылығын арттырып, шығармашылық дамуына үлесімізді қосқымыз келеді. Яғни өнерге саяхат жобасының тәрбиелік мәні зор болмақ. Өнерге саяхат бағдарламалық циклының көрсетілімдері мәдениет және спорт министрлігінің YouTube желісіндегі ресми арнасында және Қастеев атындағы өнер музейінің Facebook, YouTube алаңдарында өтеді. Айта кетейік, жобаға Қазақстанның және шетелдердің басқа да музейлері мен шығармашылық топтары қатысады. Үржар Ханшайма, ол таскескен бақты тас жолын қалпына келтіру жұмыстары кезінде кездейсоқ табылған. Жалпы осы аймақта археологиялық барлау жұмыстары жүргізілген. Алайда бұл Ханшайым шыққан нысан тысқары қалған. Осылайша 2011 жылы белгілі ғалым, археолог Тимур Смағұлов басқарған экспедиция Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданында жәдігерге зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Оның нәтижесі бойынша Ханшайым белгілі бір әулеттің көсемі немесе абыройлы адам болған анықталған. Жерленген қорғанның өзі мұны айғақтап берген. Яғни үлкен-үлкен жаңағы тас жәшіктен қазу барысында бірде 70 сантиметр тереңдікте осы Үржар ханшайымның денесі шығады. Бұл Үржар ханшайымның жанында бірнеше керамикалық ыдыстар болады. Сонымен қатар мынау үстіндегі киімі көріп тұрғандарыңыздай кейбір жаңағы детальдары жасыл түсті, қызыл түсті детальдары сақталып қалынады. Және де оның басында алтын әбзелмен қапталған сәукеле жатады. Сәукеле алтынмен қапталған. Ол Есік қаласынан табылған алтын адамның бас киімінің дәлме-дәл үлгісі дейді музей қызметкері. Кейбір деректерде Үржарлық сәуегей әйелі деп аталады. Оны суретші реставратор Қырым Алтынбеков қалпына келтірген. Зерттеу нәтижелері бойынша бұл біздің қол жеткізген материалдарымыз. Бұл жерлеу шұңқырында жатқан белгілі көсем біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші және 4-ші ғасырларда өмір сүрген 40 немесе 50 жас аралығындағы әйел сол кездегі беделді. Және де бұл сол кездегі сармат сақ тайпаларына жататын ескерткіш болып табылады. Естеріңізге сала кетейік, Үржар ханшайымы қазіргі таңда ұлттық музейдің құнды жәдігерлерінің қатарында. Нью-Йорктік метрополитен опера театры Stars Live in Concert онлайн жобасын іске қосты. Оның аясында әлемге әйгілі опера әншілері мен аспапшылар өнер көрсетеді. Солардың бірі заманауи академиялық сахнаның жарқын жұлдызы тенор Йонас Кауфман болды. Неміс опера әншісі Джакомо Пуччинидің Тоска операсынан Кавародосидің ариясын орындады. Ол сондай-ақ Кармен операсындағы Дон Хосенің және Адриане Лекуврер операсынан Маурицоның партиясын асқан шеберлікпен орындағанымен белгілі. Куэста мюзика ансамблі Чайковский атындағы концерт залында өнер көрсетті. Аталмыш іс-шара Мәскеу филармониясында карантиннен кейінгі көпшілік алдында өткен алғашқы концерттердің бірі болды. Ансамбль 2008 жылы құрылған. Оның құрамына талантты жас музыканттар енген. Артистер көбіне орыс және шетел классикасын, барокко дәуірінің шығармаларын, сондай-ақ заманауи композиторлардың туындыларын орындайды. Концертте ұжым ансамбльдің көркемдік жетекшісі және дирижер Филипп Чижевскийдің бастамасымен өнер көрсетті.